Қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен осындай керемет муравейниктің рецептімен бөлісетін боламын. Осылай жеуге ыңғайлы, осындай формада жасайтын боламыз. Ол үшін алдымен қантымыз бен жұмыртқамызды жақсылап миксерлеп аламыз. Миксер болмаса, жай ғана қолмен де жасауға болады. Қолға жабыспайтын жұмсақ антистресс қамыр дайындаймыз. Жақсылап миксерлеп болған соң, бөлме температурасындағы өте жұмсақ сары майымызға ұн мен 1 қасық разрыхлителімізді қосып, осылай біріктіріп аламыз. Құм тәріздес болу керек. Міне осылай болып шығады. Енді осыған жұмыртқамыз бен қантымызды қосамыз. Екеуін біріктіріп, әдемі қамыр илейміз. Қолға жабыспайтын, жұмсақ, өте әдемі қамыр болып шығады. Ыдысқа да жабыспайды. Осылай жақсылап илеп аламыз. Осы қамырымызды шамамен 8 немесе 6 бөлікке бөліп, осындай форма беріп, пакетке салып, 1 сағатқа морозильникке мұздатқышқа салып қоямыз. Бұл жерде осылай форма жасауымыздың себебі үккіштен өткізуге ыңғайлы болу үшін, және 1 сағатта тез қатады. Осылай кішкене қамырымыз қатқаннан кейін үккіштен өткізіп 5 минуттан пісіріп аламыз духовкаға. Менде духовка кішкентай болғандықтан 4 бөлікке бөліп пісірдім. Сіздерде егер үлкен болса, 2 немесе 3 бөлікке бөліп пісіріп алсаңыздар болады. Міне осылай қызып тұрған пеште 5 минуттан шамамен пісіріп аламыз. Осылай шетінен біркелкі етіп үккіштен өткізгенде біркелкі төселуін қадағалаңыздар. Кішкене қалың болып қалған жерлерін қолмен жайып жіберуге болады. Осылай болып шықты. Енді осыны қолмен кішкене майдалап жібереміз. Енді осыған қалауларыңыз бойынша мен 100 грамм жаңғақ қостым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша мейіз немесе арахис қоссаңыздар болады. Енді 500 грамм сгущенка қосамыз. Сгущенканы өздеріңіз білетін, өздеріңіз пайдаланып жүрген, дәмі ұнайтын өзіңізге кез келген сгущенка қоссаңыздар болады. Мен өзім пайдаланатын сгущенкамды қостым. 500 грамм сгущенкамызды қосып, араластырып шығамыз. Осымен біздің дәмді муравейнигіміз дайын. Осылай кекстің қағаздарына салып шықсаңыздар болады. Балаларға да жеуге ыңғайлы, дастарханға қойғанға да ыңғайлы. Әрі оңай тәсілінің бірі осы. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін.
Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Лайк басып тіркеліп, алдағы рецепттерден қапы қалмау үшін колокольчикті басып қоюларыңызды сұраймын. Ас болсын!